Баршаңызға сәлем. Құрамында химикаты жоқ, табиғи салқын сусын айсти дайындаймыз. Ең алдымен 5 литр суды қайнатып аламыз. Содан соң үстіне каркаде саламыз. Содан соң қант салып, отын баяу өтіп қоямыз. Біз жемістеріміз турап болғанша қайнай тұрады. Мятаны дәл осылай тураймыз. Содан соң жарты лимонды да көрсетілгендей етіп турап шығамыз. Апельсинді де дәл осылай тураймыз. Алманы да дәл видеодадай тураймыз. Қабығынан тазартып, дәнін алып қажет емес. Осы күйінде сала береміз. Жемістерімізді салмастан бұрын міндетті түрде каркадені сүзіп аламыз. Содан соң жемістерімізді саламыз. 2 минуттай бұрқылдатып қайнатып аламыз. Салқын айстиіміз дайын болды. Холодильникте 1 жұма сақтауға болады. Ас болсын.